Құрметті ағайын туыс, құда жекжат, дос жаран, әріптестер, сіздерді әкеміз Шәріпханның 60 жас мерейтойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Келе, ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз мерейтойға, келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Той 2024 жылы 17 тамыз күні сағат 17.00-де басталады. Мекен жайымыз: Алматы қаласы, Бесағаш, Аэропортная көшесі 8, Ақсарай Гранд Холл мейрамханасы. Той иелері – балалары. Сіздерді асыға күтеміз.